Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сол додамада Марат Жақсылығұлы. Талдықорғанда бір тәулік ішінде 6 адам коронавирус жұқтырды. Олардың барлығы бұған дейін анықталған адаммен байланыста болған. Облыс әкімдігі баспасөз қызметінің хабарлауынша анықталған науқастардың барлығы оқшауланып қаладағы жұқпалы аурулар бөліміне ауыстырылды. Және олармен байланыста болғандар анықталып жатыр қазір. Қалалық бас мемлекеттік санитардың қаулысына сәйкес Достық шағын ауданы мен Қаблиса жырау көшелеріндегі екі подъезд бен Сланов көшесіндегі жер үй карантинге жабылды. Аталған мекен жайлардан кіріп шығу қозғалысы 16 мамырдан 29 мамырға дейін шектелді. Үшеуі оның әріптестері, шыққан алты адамның үшеуі оның туысқандары. Яғни біз дер кезінде алғашқы адамды оқшаулап, оның жақын байланыста болған азаматтарында бірге оқшауладық. Соның арқасында біз ары қарай індеттің таралуына жол бермейміз. Біз біргеміз акциясы әлі де жалғасып жатыр. Бұл жолы қайырымдылық шарасы керуен ретінде жолға шықты. Халық қоры мен жеке кәсіпкерлер қаржыландырылған әлеуметтік көмек Жетісу өңірінің 8 елді мекеніндегі 759 отбасыға таратылады. Азық-түлік толтырылған жүк көліктері Алматыдан шығысқа бет алды. Соңғы нүкте Алагөл ауданының орталығы болмақ. Атап өтерлігі, атаулы шараның ұйымдастырылуына облыстық ішкі саясат басқармасы мен жергілікті әкімдік мұрындық болған. Алғашқы азық-түлік толтырылған қораптар қапшағайлық отбасыларға табысталды. Айта кетейік, мұндай әлеуметтік қолдау бұған дейінде қаладағы 342 мұқтаж отбасыға берілген еді. Халық фонд бізге 72 отбасына осындай азық-түлік пакеттерін қамтамасыз етуде. Бұл жаңағы айтып кеткендей халықтың осал топтарына таратылып беріледі список бойынша. Жалпы демеушілер мен осындай қайырымды жандар Қапшағай қаласында көптеп жаңағы көмегін беруде. Оның ішінде жаңағы қазіргі кезде ішкі саясат бөлімі бар, және жастар орталығы бар, барлығымыз бірігіп осындай адамдарды анықтап, отбасыларды анықтап, материалдық жағдайын тексеріп осындай қол ұшын беруде. Елдегі төтенше жағдай кезінде уақытша қалған және белгіленген мерзімде елден кете алмаған шетелдіктерге Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде көзделген санкциялар қолданылмайды. Бұл мемлекетіміздегі ерекше режим аяқталуына байланысты 12 мамырдан бастап енгізілген өзгерістер. Қазір бұл жөніндегі өңірдегі мамандар түсіндіріп жатыр. Облыстық полиция департаменті көші-қон қызметінің ақпарынша мемлекетімізде 2 ай мерзімге өтпелі кезең енгізілді. Енді мигранттар 10 шілдеге дейін Қазақстан Республикасы қандай да бір қосымша құжатсыз шыға алады. Шығарып жіберу туралы сот шешімі бар азаматтар елден шығуға міндетті. Ал елде қалғысы келетін шетелдіктер мерзімі өткен құжаттарын ауыстыруға, сондай-ақ өзінің құқықтық мәртебесін реттеуге құқылы. Бірақ оған мынадай себептер болуы тиіс. К иностранцам, которые временно оказались на территории Республики Казахстан, шетелдің азаматы елімізде жұмыс бабымен, отбасымен қалуға, еңбек шарты немесе қызмет көрсетуге қалуға мүмкіндік беріледі. Бірақ қалу себебін растайтын құжаттары болуы шарт. Мұнан бөлек Қазақстанда тұрақты қалуға өтініш беруіне болады. Мамандар оны арнайы комиссияда қарастыратын болады. Айта кету керек, 2020 жылдың 11 шілдесінен бастап бұл жеңілдік өз күшін жояды. Яғни осы уақыт аралығында құжаттар реттелмеген шетелдік Қазақстан Республикасы заңнамасына сәйкес жауапкершілікке тартылады. Көлік жүргізушісін пышақпен жарақаттаған күдікті ұсталды. Оқиға Алматы Сарыөзек автожолы бойында болған. Анықталғандай, Алматыдан отырған жолаушы жүргізушінің көлігін Қарашоқы ауылының тұсында қарақшылықпен тартып алып ізін суытқан. Оқиға 14 мамырда болған. Жамбыл ауданының тұрғынына өз көлігінде қарақшылық шабуыл жасалған күдікті жол ортада жүргізушіні бірнеше рет пышақтап, оның автокөлігіне мініп ізін суытыпты. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру барысында бір тәулік ішінде бой тасалаған күдіктіні қолға түсірді. Қазір ол өз кінәсін толықтай мойындап отыр. Кішігірім бір пышағым болған болатын. Енді бәкі деп айтсам болады әрине. Бәкім болған болатын, соны сумканан алып, вот сол кезде ең бірінші иығынан мен енді көздеп сұқтым. Енді одан кейін ол егін жау жатқан кезде мен ішінен сұқтым. Осы кезде жаңағы ол енді есіктен шығып қашты да кетті арғарата.
Қазір бұл іске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Яғни адам өлтіруге оқталу дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Тергеу барысында қылмыстың барлық мән-жайы анықталатын болады. Айта кетейік, күдікті аудандық полицияның уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Полиция департаментінің қызметкерлерімен бірігіп, Қаратал ауданы Үштөбе ауылында 21 жасар Б есімді азамат қолға түсті. Қазіргі кезде ол өзінің қылмысын толық мойындап, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99 және 192 баптары бойынша алдын ала тергеу жұмыстары жалғасуда. Күдікті қолды қылған автокөлік Сарыөзек кентінің маңында алдыңғы дөңгелегі жарылған күйі табылды. Ал жарақаттанған жүргізуші аудандық ауруханаға жеткізілді. Қазір тиісті ем-домын қабылдап жатыр. Полиция департаментіне өте ризамын. Қызметтеріңізге рахмет. Алладан айтсын, мына ораза айында істеген жақсылықтарыңыз отбасынан Алладан айтсын. Өте ризамын. Баламның осында сіздердің арқаларыңызда оперативный іс-қимыл жүргізулеріңіздің арқасында сонда тез арада қылмыскерді тауып, бұл бір емес, бірнеше адамның өмірін құтқарып қалды деген сөз түсінік. Меруерт Қыдырбайқызы, Мадина Берікқызы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен. Шартарапқа шолу жасасақ, бүгінде әлем бойынша 4 миллион 600 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша 300 мыңнан аса адам қайтыс болды. Дәрігерлер 1 миллион 800 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. COVID-19 ошағы болған Қытайдың Ухан қаласында ауру белгілері жоқ адамдардан коронавирус табылды. Індетті жұқтырғандар Уханның бірнеше аймағында вирусты тексеру кезінде анықталған. Осыған дейін бұл қаланың барлық тұрғыны індетке байланысты тест тапсыратыны хабарланған болатын. Сынама тапсырғандар арасында ауру белгілері жоқ 559 адамнан коронавирус анықталған. Қазір олар медициналық бақылауға алынды. Грузиялық танымал суретші кезекті туындысын коронавируспен күресіп жатқан медицина қызметкерлеріне арнады. 34 жастағы Георгий Гагачидзе Тбилисидегі жұқпалы аурулар емханасының қабырғасына дәрігер әйелдің сұлбасын салды. Онда ақ халатты жанның мина алаңында жүргендей коронавирусты іздеп жатқаны бейнеленген. Бұл дәрігерлер біздің болашағымыз үшін өз өмірін қатерге тігіп жатқанын көрсетеді, дейді графист Гагачидзе. Милан көшелерін су басты. Кеше өңірде толассыз жауын жауып, салдарынан Сивезо өзені арнасынан асты. Су тасқыны бас аяғы 5 сағатқа созылған. Салдарынан метроны су басып, жолаушылар деген жеріне автобустармен қатынады. Сондай-ақ Нигуарда ауданында жарық өшті. Бірнеше сағат ішінде өрт сөндірушілерге 100-ден аса шақырту түскен. Олар жолды құлаған талдардан тазартты. Түнелде қалып қойған жүргізушілерге көмек көрсетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қайырымдылық қала тұрғындарының көзқарастары жайлы трактат Әл-Фараби ғылыми еңбектерінің ең әйгілісі. Әлемнің екінші ұстазы бұл кітапты Бағдатта жазып, Дамаск қаласында аяқтаған. Ол ғасырлар өтсе де өз құндылығын жоғалтқан жоқ. Туынды мансап қорғала, тиянақсыз қала, қанағатты қала сынды 38 тараудан тұрады. Әл-Фараби қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары туралы трактатында қала тұрғындарын 5 топқа бөлді. Олар ең құрметті адамдар, шешендер, өлшеушілер, жауынгерлер және байлар. Ең құрметті адамдарға ақылдылар, пайымдағыш адамдарды жатқызды. Шешендерге діни қызметкерлер, ақындар, музыканттар, хатшыларды, ал өлшеушілерге есепшілер, дәрігерлер, жұлдызшылар, математиктерді қосады. Әл-Фараби ойынша байлар деген қалада байлық табатындар, егінші, мал өсірушілер, саудагерлер, қолөнершілер. Бір жүр жыл толу қарсаңында Әл-Фарабидің 10 шақты шығармасы тәржімаланды. Қазақ тіліне аударылды. Соның ішінде қайырымды қала тұрғындарының көзқарасы кітабы да аударылды. Бұл кітаптың құндылығы ынтымақта. Қасиетті Құран Кәрімнің атақ сүресі бар. Хужра деген сүре бар. Дәл сол сүреде осы Әбу Әл-Фарабидің.
Әл-Фараби қайталайды. Емесе Әл-Фараби қайталайды. Әл-Фараби өз шығармасы түсінікті болу үшін 948 жылы кітапты бөлімдерге бөлген. Көне қолжазба кейін араб ғалымы Мұхсин Махдидің басшылығымен жинақталып, толық өңдеуден өтеді. 1968 жылы Ливанның Бейрут қаласында тұңғыш рет басылып шығады. Трактатты қазақ тіліне аударуда осы нұсқа басшылық қалынған. Қазақ тіліне Ауданбек Көбесов, Клара Таджикова, Болатқан Тайжанов сынды тағы да басқа ғалымдар аударған. Туынды 6 бөлімнен тұрады. Негізгі еңбегінің басты мәселесі қайырымды қалада қоғамды үшке бөлуі. Яғни қоғамды кіші қоғам бұл қала. Одан кейін орта қоғам дейді, ол негізгі ұлт, халықты басқару жөнінде. Содан кейін адамзатқа үлкен қоғам деп адамзатты бөледі, адамзат әлемінің құндылықтарын. Соның негізгі бір негізі басты мәселесі ол әділет мейірім игілікке көңіл бөлуі. Әл-Фараби қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары жайлы трактатында: адам өз заманында жақсы да, дұрыс басқарылатын қоғамда ғана шын мәнісінде бақытты өмір сүре алады. Әл-Фарабидің қайырымды қала туралы ілімі Платон және Аристотельдің мінсіз мемлекет және мемлекет түрлері туралы ілімінен бастау алады. Платон өзінің мемлекет деген шығармасында мінсіз қаланың құрылымы туралы ойын білдірген. Оның мінсіз қаласының негізгі қағидасы – әділдік. Ал Әл-Фарабидің еңбегінде бірқатар қоғамдық, әлеуметтік, этикалық мәселелерге талдау жасалған. Ол бұл шығармасында мемлекеттің пайда болуы, ондағы теңсіздіктің өмірге келуі, қала әкімдеріне қажетті адамгершілік қасиеттер мен әр адамның бақытқа жету үшін бүкіл қоғам боп тіршілік ету керектігі туралы айтады. Медет Жұмабай, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. 15 мамыр халықаралық отбасы күні. Осы орайда Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртістері Қанат Айткүл Құдайбергеновтердің отбасымен онлайн кездесу өтті. Шара облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы кітапханада ұйымдастырылды. Қанат Айткүл Құдайбергеновтердің шаңырақ көтергеніне биыл 45 жыл. Олар 3 ұл, 1 қыз өсірген, 11 немеренің атапасы. Өнерде де, өмірде де жұптары жазылмай келе жатқан тату-тәтті жанұя. Ерлі зайыптылар 1998 жылдан бері Сүйінбай атындағы облыстық филармонияда отбасылық ансамбль құрып еңбек етіп келеді. Ансамбль құрамында өздерімен бірге іні қарындастары, балалары мен немерелері де өнер көрсетеді. Қазақстандықтарды және Жетісу халқын бүгінгі отбасы күнімен, халықаралық мерекемен құттықтаймын. Отбасылық мерекені пайдаланып, осы қазақстандық жастарға осы отбасының құндылығын сақтап, тату-тәтті бірге ғұмыр кешіп, ол қыздарды көптеп тәрбиелеп, қазақтың демографиясына үлкен үлес қоссын деген өзіміздің тілегіміз бар. Ұрпағымыз көбейіп, үлкен-үлкен белестерді алайық. Аманшылық болсын. Отбасы мейірім мекені тақырыбында ұйымдастырылған шараға кітапхана оқырмандары онлайн түрде қатысты. Жүздесу аясында танымал тұлғалардың өмір жолдарынан үзік сыр шертілді. Көптің көңілінде жүрген сұрақтар қойылып, өнерлі отбас тарапынан күйде тартылды. Отанға деген сүйіспеншілік ол отбасынан басталады. Құдайбергеновтер отбасын осы өзіміздің руханият ордамызға шақырып, онлайн кездесу ұйымдастырып өткізіп жатырмыз. Осы карантинге төтенше жағдайға байланысты біз осы онлайн түрінде 78 іс-шара өткіздік. Құдайбергеновтер әулеті ұлттық өнердің даму жолында еңбек етіп келе жатқан санаулы әншілер санатынан. Олар орындаған әндер қазақ халқының жүрегінде мәңгі сақталмақ. Медет Жұмабай, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Сурет сала білу үлкен өнер. Қазіргі таңда бұл саланың түрлі техникалары мен жанрлары бар. Әрі суретші өзінің қиялына қарай ойындағысын салады. Талдықорғандық Арслан Үсенов гиперреализм жанрында сурет салғанды ұнатады. Толықтырып келесі бейне материалдан көрейік. Бір қарағанда бұл жай ғана интернет желісіндегі қарапайым суреттерге ұқсайды. Бірақ бұл Талдықорған қаласының тұрғыны Арслан Үсеновтің өз қолымен қиялынан туындаған туындылары. Ол бейнелеу өнерінің гиперреализм жанрын қолданады. Адам бейнесін дәл осылай шимайлап салады. Ең басында колледжде оқып жүргенде қызыққан.
сурет салуды қызыққанда на YouTube деген болады ғой. Сондай бір неше түрлін көресін де өзің қызық кеткен болатын. Бәрі менде салғын келеді дегенде. Сөйтіп өзім үшін бір альбом сатып алып кезінде бастап сала берген ғой. Қарамайтын ондай результаттарға қазіргідей. Өзім үшін сала беретін сөйтіп жылғадан жылға өзімді нетіп практиковать етіп развивать етіп осыған жеткен. Арысланның осы өнермен айналысып жүргеніне 4 жыл асты. Жұмыстары көздің жауын алады, көбіне адам бейнесін салады, комикс кейіпкерлерін қағаз бетіне түсіргенді жақсы көреді. Айтуынша, бір туындыны қара қарындашпен салуға 5-6 сағат кетеді. Ал түрлі түсті бояу қолданса, 10 сағаттан аса уақыт жұмсайды. Кейгездері жұмыстың қиындығына, көлеміне, бос уақытқа байланысты 1-2 күнге дейін дайындайды. Бәрі шабыт пен қиялының ұшқырлығына байланысты дейді ол. Таиландтың художнигі Винслоу деген. Соған қарап өте қызығып, басында қағазға салып, бит-бит қызығып салатынмын. Сосын енді Инстаграм дегенде саламды суреттерімді. Сосын оған қиыншылықтар басталды. Оған жақсы түсіретін телефон керек болды. Сосын сол неге художникке қарасам, бәрі четко шығатты. И бұл қағазға салам екен, или бір программаға салам екен деп қызығып кеттімді. И телефонға бір программа жазылдым. И соған шимақтап көрем деп шимақтай бастадым. Сосын басында қатты жақсы салған жоқпын. Бірақ сосын практикамен енді осы меңгеріп кеттім қазір. Арыслан Жанатұлы сурет салуда бірнеше жанр мен материалдарды қолданып көрген. Қазір цифрлық техниканы пайдаланып жүр. Яғни ұялы телефон арқылы арнайы қосымшамен шимайлап салады. Барлық функцияларды қолданады. Суреттің сапасы жақсарады, ыңғайлы дейді. Ең бастысы кез келген жерде ұялы телефонмен сурет сала алады. Болашақта ол сурет өнерін әрі қарай жетілдіріп дамытуды көздейді. Жас қылқалам шебері болам деген жастарға да үйреткісі келеді. Елдада Серікбайқызы, Әйгерім Серікханқызы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Текеліде спорт және балалар алаңы жаңғыртылды. Шағын шаһардағы бұл алаңдар осыдан 2 жыл бұрын салынған. Бірақ тұрғындар үшін аумағы кеңейіп толықтырылды. Алаңға жұмсақ төсеніштер төселіп, қосымша әткеншектер мен спорттық құрылғылар орнатылған. Ашылу салтанатына қала ақсақалдары келіп, ақ батасын берді. Игілікті іс жасағандарға тілегін жаудырды. Жөндеу жұмыстарын жергілікті Хан Тенгри жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген. Бақылап келгендер сапаны жұмысқа оң бағасын берді. Жалпы Қора өзенінің жағалауында серуендеушілерге барлық жағдай жасалған, тіпті сақтық ережелері талапқа сай дейді қала басшысы. Енді бүлдіршіндердің алаңсыз ойнап, жасөспірімдердің спортпен шұғылдануына еш кедергі жоқ. Балаларымды алып келіп ойнатып жүрмін, сондай әйбет. Таза, ретті, құрылғыларда да жаңа, жақсы әйбет болды. Үлгергісіне қарағанда әжептәуір жақсы болып қапты. 2020 жылы облыстық бюджеттен қаражат бөлінді. Бұны реконструкция жасап, қайтадан ел игілігіне, қала тұрғындарының игілігіне біз бүгін табыстадық. Қазір төтенше жағдай тоқтатылды ғой, енді халық мынау саябақтарға, жағалауларға шығады, бірақ санитарлық шектеулерді қатаң сақтау керек. Тағы да мен соны айтқым келеді тұрғындарға. Соны сақтап, осы жерде уақытты пайдаланса дұрыс болар еді. Себебі бұл бір күндік емес. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.